Астанада ауыр атлетикадан екі дүркін олимпиада чемпионы Илья Ильин шеберлік сағатын өткізді. Күні кеше Лондонда рекордтық салмақты көтерген Илья Билда бауында. Спорттық шара барысында чемпион өзі қолданатын бірқатар әдістерді жиналған қауымға көрсетті. Зілтемір көтерудің қыр-сырын жан-жақты бөлісіп техникаларын үйретті. Осыдан кейін Илья Ильин жанкүйерлеріне өз қолтаңбасын таратып, естелік фотоға түсті. Өмірдегі басты арманым рухани түсіністіктің болғаны. Мен спортпен айналысып, салауатты өмір салтын ұстанғысы келетін әрбір адаммен өзімнің білгендерімді бөлісуге дайынмын. Спортпен шұғылданған адам өзінің ғана емес мемлекетінің болашағына да көзқарасы өзгереді. Өз басым спорттық бірлестіктердің бірігіп жұмыс атқарғанын қуана құптаймын.